Қайырлы таң, құрметті көрермен, тікелей эфирде хабар арнасы жаңалықтары, сіздермен Сағыныш Әбікей. Нұрсұлтан Назарбаев мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасын қабылдады. Қайрат Қожамжаров президентке осы салада атқарылып жатқан жұмыстар жайлы есеп берді. Жаңа заң қабылданғалы 3400 қылмыстығы сәшкереленген. Соның салдарынан 15 миллиард теңге шығын анықталып, 11-і мемлекетке қайтарылды. Нұрсұлтан Назарбаев сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресті күшейтуді тапсырып, мемлекет қаражатын тиімді пайдалану керектігін айтты. Кейінгі жылдардың ішінде жемқорлыққа қарсы күрес үлкен қарқын алды деп санауға болады. Осы мәселе жөнінде жаңа заңға қол қойған кезде мен барлық халыққа айтқанмын. Қызметкерлерге, лауазымды адамдарға, маған жақын адамдардың барлығына ешкімге ешқандай жеңілдік болмайды, заңды түрде шұғылданамын осымен деп. Біз 3400 қылмыстық істі әшкерледік. Соның 1000-ы сотқа берілді. Содан 15 миллиард шығын айқындалып, соның бүгіні 11 миллиардымыз орнына қойдық. Сондықтан тағы да айтатынымыз, барлық қызметкерлерге, жергілікті басшыларға, әкімшіліктерге мемлекеттің қаржысын үнемдеу керек, ол қаржыға қожа ретінде қарау керек. Мемлекеттің ақшасы халықтың ақшасы. Оның барлығын салық органдарда қарау керек. Қазақстан шикізат күйіндегі тауарды емес, дайын өнімдерді экспорттауға басымдық беріп отыр. Сондықтан елімізде жаңа кәсіпорындар салынып, бәсекеге қабілетті сапалы өнімдер шығаруға ерекше мән берілуде. Бүгін үкімет отырысында Қазақстанның экспорттық саясатын жетілдіру мәселесі қаралады. Сондай-ақ биологиялық өнімдерді сақтау мен тұрақты қолдану, әлеуметтік еңбек саласын цифрландыру жайы да сөз болады деп жоспарланып отыр. Бұл туралы алдағы жаңалықтар топтамасында толықтырып айтып береміз. Жаханнан бірер ақпар, Германия канцлері коалиция құралмады. Енді елде қайтадан парламент сайлауы өтуі мүмкін. Ангела Меркель ашылық үкіметін басқармайтын мәлімдеді. Бұған дейін ерікті демократтар партиясы коалиция құру туралы келіссөзден шыққан еді. Партияның жетекшісі Кристиан Линднердің айтуынша, оған қатысушы тараптар өзара сенімге ие бола алмаған. Германия президенті Франк-Вальтер Штайнмайер барлық саяси күштерге ұстанымдарын қайта қарауға үндеді. Бундестагқа өткен барлық саяси партиялар елге қызмет етуі тиіс. Мен олардың жақын арада келіссөз бастап, үкімет жасақтауын күтемін. Бұл Германияда соңғы 70 жылда болмаған оқиға. Аргентинада жоғалып кеткен сүңгуір қайық іздестіріліп жатыр. Бұған дейін субмаринадан түскен дабылдар туралы хабарланған еді. Дегенмен елдің әскери теңіз күштері бұл ақпаратты жоққа шығарып отыр. Қайықтың бортында 44 адам болған. Ол өткен аптада Ушуя портынан Мар-дель-Платаға аттанған. Бірақ орта жолда байланысқа шығуын тоқтатқан. Әскери техника Германияда құрастырылған. Аргентина әскери теңіз күштері құрамына 1985 жылы берілген. Ел жаңалықтарына қайта оралсақ, Ақтөбеде мұнай ұрлады деген айыппен тергеу абақтысына жабылғандарға қатысты сот отырысы басталды. Тұтқындалғандардың арасында төрт ағайынды деген атаумен белгілі болған атышулы қылмыстық топ мүшелері бар. Темірторға қамалған 17 күдіктімен бірге Ақтөбеден кетпеуі туралы қолхат табысталған 9 азаматта жауапқа тартылуда. Оларға ұйымдасқан түрде жергілікті мұнай өңдеу зауытынан қара алтын жымқырды деген айып тағылған. Айыптаушы тарап мүгедек арбасына таңылған Еркіз Ізбасаров қылмыстық топтың басшысы деп есептейді. Одан бөлек экс-полицей де сот алдында жауап бермек. Іс Ақтөбе облыстық мамандандырылған қылмыстық ауданаралық сотында тергелуде. Период времени с 2014 по 2016 годы. 2014-2016 жылдар аралығында Ақтөбе облысы аумағында мұнай ұрлады деген айыппен 26 азаматқа қатысты қылмыстық іс қаралуда. Сонымен қатар Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің ұйымдасқан қылмыстық топ құру, қару-жарақты заңсыз сатып алу, сақтау және біреудің затын аса ірі көлемде жымқыру баптары бойынша айыпталуда. Жуырда Челябинскіде өткен өңіраралық форумда Қазақстан Республикасының үкіметі мен Ресей Федерациясының үкіметі арасындағы Байқоңыр кешенін жалға беру шартына өзгеріс енгізілді. Келісім нәтижесінде ғарыш айлағына жалға берілген 11600 гектар жер Қазақстанға қайтарылды. Байқоңыр маңындағы Төретам мен Ағай елді мекенінде 15 мыңдай тұрғын қоныстанған. Енді ауылдықтардың жеке үй салып, шаруашылықпен айналысып, кәсіп ашуларына қосымша мүмкіндік туып отыр. Жалдан шығарылған аумаққа енді
енді инфрақұрылым жеткізу жұмыстары басталады. Сонымен бірге облыс әкімдігі бұл мешектелмей, қазіргі уақытта қосымша 3300 гектар жер көлемін жалдан шығару бойынша координаттарды нақтылау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Құжаттар дайын болғаннан кейін бұл да қол қойылуына ұсынылатын болады. Біздің Ақай ауылында қазір 5500-ге халық бар, оның 2020 кезекте тұр. Сол сияқты мынау көршілес Төретамда, мынау қалада сондай халық болғанда өзгеде 7000-10000-дай жер сенімі керек. Соған сол жер сенімін бергенде біз қуаныштымыз. Жыл соңына дейін Жамбыл облысында нұрлы жер бағдарламасымен 160 пәтерлі екі көп қабатты үй пайдалануға берілмекші. Ал жалпы бұл бағдарлама бойынша аймақта биыл 4 бірдей үйдің құрылысы жүргізілді. Бір үй тапсырылып, біреуі келер жылға қалды. Одан бөлек таразда 400 гектардан асатын аумақта 2 бірдей шағын ауданның құрылысы қолға алынуда. 15-ші мөлтек ауданындағы 10 үйдің құрылысын биылғы жылы бастап кеттік, оған 1 миллиард 800 миллион теңге қаражат қарастырылған. Жыл соңына дейін қаражаттың бәрі толығымен игеріледі, келесі жылы оны пайдалануға берілетін болады. Екі тұрғын үй алқабы да инженерлік инфрақұрылым жүйелерімен қамтамасыз етілуде. Ал Батыс Қазақстан облысында өрлеу бағдарламасы бойынша биыл 566 отбасына 222 миллион теңгенің көмегі көрсетілді. Қанатқақты жобаның шарты бойынша жан басына шаққандағы табысы азық-түлік қоржынан төмен отбасылармен арнайы келісім жасалады. Келісімге сай отбасының еңбекке қабілетті мүшелері ұсынылған қызметтен себепсіз бас тартпауы тиіс. Есесіне қомақты жәрдемақы төленеді, жаңа кәсіпке оқытылады. Бұл тұрғындардың шаруасын түзеуіне мүмкіндік береді. Мемлекет қолдауын айқын сезінгендердің бірі Тасқала ауданындағы Нұртазиндер отбасы. Олар 330 мың теңгеге бір ірі қара, 10 қой, 2 ешкі сатып алды. Отағасы Ғарифолла тұрақты жұмысқа орналасқан. Көп балалы отбасы келешекке үмітпен көз тігіп отыр. Жолдасым жұмыс табып, осындай көмек болатыр. Қазір мынандай 10 бас, мынандай қой алып, мынандай мал алудың өзіне. Осы бағдарламаның арқасында осындай нәтижеге жетіп жатыр. Көп естігеннен бір рет көрген артық деп халқымыз айтады. Екі жыл бойы осы өрлеу бағдарламасының қатысушылары жаңағы жұмыспенен қамтылып, еңбек ақыларын алып, оның сыртында жаңағы әлеуметтік көмекке осындай мал алып, соны жергілікті халық көзіменен көріп, жаңағы қазір қызығушылық танытуда. Шымкенттік кинологтар шетелдік әріптестермен тәжірибе алмасып жатыр. Нақты айтқанда мемлекеттік кірістер комитетіне қарасты кинология қызметінің мамандарына ақыш елшілігі есірткіге қарсы күрес бағдарламасының директоры Кристофер Кент дәрісі оқуда. Тәжірибе алмасу бағытындағы оқу курсы бір айға жалғасады. Онда отандық мамандармен ішіл иттерге есірткі заттарын іздеумен тез табудың қыр-сыры үйретіледі. Қазір кинологиялық орталықта 25 қызметтік ішіл ит бар. Айта кетейік, биыл облыс бойынша кедендік шекарада офицер кинологтар арнайы үйретілген иттердің көмегімен есірткі контрабандасының 46 дерегін анықтаған. Осының арқасында олар заңсыз айналымда жүрген жалпы көлемі жарты келден асатын есірткі затын тәркілеген. Оқу курсы 4 аптаға жалғасады. Кинология тәлім бағында және кедендік шекара бекетіне барып, іс тәжірибемізді көрсетеміз. Негізгі бағытымыз есірткілердің түрлерін тез табуға дағдылау. Сонымен қатар, шекарадан адамдардың заңсыз алып өтпек болған түрлі валюталарды анықтауды мамандармен иттерге үйретеміз. Наполеон Бонапарттың тәжіндегі алтын лавр жапырағы Францияның Фонтенбло қаласында 625 мың еуроға сатылды. Алтын жапырақтың салмағы 6 грамм. Тәжді француз қолбасшысының императоры титулын қабылдау салтанатына зергер Мартин Гиом Бюэне арнай әзірлеген. Наполеонның таққа отыру рәсімі 1804 жылы Парижде өтті. Айта кетейін, аукционға лавр жапырағымен қатар 400-ге жуық бұйым қойылды. Арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болатын. Сағат 9:00-де орыс тіліндегі жаңалықтарды жіберіп алмаңыздар. Әріптесім Ботагөз Арғылова жүргізеді.